Хабарым жалғастырамыз. Лудомания мен қалай күресеміз? Бүгін президент жандағы жастар саясаты жөндегі кеңес мүшелері осы мәселені талқылады. Жиынға төрағалық еткен мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин лудомания ұлттық қауіпсіздігімізге қатер төндіретін қауіптердің бірі деп атады. Себебі елдегі ажырасулардың жартысынан астамына құмар ойынға құмарлық себепкер. Одан бөлек басқа да зардаптары жетерлік. Қазақстанда қазір құмар ойындарға құныққандардың қатары тек ресми дерек бойынша 350 мыңнан асады. Ал олардың әрбірінің орташа қарызы шамамен 10 миллион теңге. Жыл басынан бері 300-ден астам лото клуб жабылып, 4,5 мыңға жуық сайт бұғатталса да, лудоманияға шалдыққандардың азаятын түрі жоқ. Сондықтан онымен күрес бір сәтке де тоқтамауы тиіс. Айта кетейін, жастар саясаты жөніндегі кеңес бүгінде лудоманиямен күрес жоспарын әзірлеп жатыр. Мына тақырып өте өзекті. Біз жастар мәселесімен айналысамыз десек, бұл ең бірінші қолға алып айналысатын жұмыс. Социологиялық зерттеулерді қарайтын болсаңыз, осы кеселмен әрбір 5-ші жас адам осы кеселге шалдыққан. Сондықтан біз бұл мәселені талқылап жатқанбыз.